Норвегияның оңтүстік және батыс бөліктерін ұйытқи соққан дауыл мен шелектеп қойған жауыннан су алып жатыр. Әсіресе Агдер және Ургаланың уездері көп зардап шеккен. Аймақта екі күннен бері толассыз құйып тұрған жауынның көлемі рекордтық деңгейге жетіпті. Норвегия су қорлары және энергетика мекемесінің мәлімдеуінше, мұндай жауын 1897 жылдан бері болмаған. Айтуларынша, нөсер салдарынан елдің оңтүстік батыс бөлігінде 30-ға жуық лай көшкіні тіркеліпті. Табиғи апат жағдайда сақтық шараларын барынша сақтауымыз керек. Барлығы да болуы мүмкін. Дәл жанымызда тұрған өткелді бөгеп суды тоқтатып тұрмыз. Бірақ оның қаншаға дейін шыдас беретінін білмеймін.